саламатсыздар ма құрметті көрермендер сегіз жүзінші есеп бесінші сынып математика тамара баспасы қосылғыштарды сағат есебімен ондық бөлшекпен өрнектеп алып қосындыны табыңдар сонымен тауып көрейік біріншісі бір сағат отыз минут қосылған қырық бес минут қосылған үш сағат он екі минут Қосылған 15 минут. сомен сағат қайландырамыз. 1 сағатта 60 минут бар. Демек, 1 сағат 30 минут дегеніміз бір бүтін 60-30 сағат болады. 45 минут дегеніміз 60-30 45 сағат болады. Және 3 сағат 12 минуттерініміз 3 бүтін 60-тан 12 сағат болады. Және 15 минуттерініміз 60-тан 15 сағат болады. Бірінші бөлшектерді қысқартайық. 60 пен 30-ды -да 30-ға қысқарш берейік. 2-1 қалат сонда тең бір бүтін екіден бір сағат қосылған алпыстан қырық бесті он беске қысқартсақ болады қырық бесті он беске көблсек үш алпысты он беске бөлсек төрт демек төрттен үш сағат және алпыс пен он екіні алпысқа он екіге қысқартамыз он екіні он екіге бөлсек бір алпысты он екіге бөлсек бес демек үш бүтін бестен бір сағат болады және қосылған алпыстан он бесті он беске қысқартамыз төрт қалады бір қалады 4-тен бір сағат және ондық бөлшекке айландыру үшін екіден бірді бөлшектің алымда бөлімде беске көбейтемін төрттен үшті жиырма беске көбейтемін бестен бірді екіге көбейтемін төрттен бірді жиырма беске көбейтемін сонда бір бүтін оннан бес болады сағат қосылған төрттен үшті бөлшектің алында бөлінде жиырма беске көбейтсем жүзден жетпіс бес болады сағат және қосылған үш бүтін бестен бір дегеніміз үш бүтін оннан екі сағат болады және төрттен бір дегенім жүзден жиырма сағат болады және ондық бөлшек түрінде жазайын бір бүтін оннан бес сағат және нөл бүтін жүзден сағат және қосылған үш бүтін оннан екі сағат және қосылған нөл бүтін жүзден сағат. Сағат. сағат енді қосайын бәрін бір бүтін оннан бес нөл бүтін жүзден жетпіс бес үш бүтін оннан екі және нөл бүтін жүзден жиырма бес және өтер өтірін тұсына түсу керек оң жақта егер цифр жоқ болса нөлді тіркеп жазсақ болады қоссақ он бір ойда төрт тоғыз тоғызға жетіні қоссақ 16, ойдағымен он жеті болады бір ойда үшке бірді қоссам төрт ойдағымен бес және соңғы нөлді жауабын жазғанда жазбай ақ қойсақ болады демек жауабы бес бүтін оннан жеті сағат болады және екіншісін шығарайық және мен тең деп жалғастырып жаза берейін екі сағат 15 минут сағатқа айналдырсақ бір сағатта алпыс минут бар сондықтан екі бүтін алпыстан он сағат болады қосылған 30 минут дегеніміз алпыстан отыз сағат және бір сағат 45 минут бір бүтін алпыстан қырық бес сағат он минут дегеніміз алпыстан он екі сағат қысқартайық алпыс пен он бесті он қысқартамыз төрт қалады бір қалады екі бүтін төрттен бір сағат алпыстан отызды отызға қысқартамыз екіден бір сағат алпыс пен қырық бесті он беске қысқартамыз төрттен үш қалады бір бүтін төрттен үш сағат және алпыстан он екіні он екіге қысқартамыз бір қалады мұнда 5 қалады. 5-тен 1 сағат. 10-тық бөшек қайландырайық. 4-тен 1-ді бөшек налымды өмді 25-ке көбетеміз. 2-тен 1-ді 5-ке көбетеміз. 4-тен 3-ті 25-ке көбетеміз. 5-тен 1-ді бөшек налымды өмді 2-ке көбетеміз. Сонда бізде 2 бүтін 100-ден 25 болады. Сағат қосылған 2-тен 1-іміз. 10-тен 5 сағат сағат болады бір бүтін төрттен үшіміз бір бүтін жүзден жетпіс бес сағат болады және бестен біріміз оннан екі сағат болады ондық бөлшек түрінде жазамыз екі бүтін жүзден сағат қосылған нөл бүтін жүзден он бес сағат қосылған бір бүтін жүзден жетпіс бес сағат және қосылған нөл бүтін оннан екі сағат қосайық сонымен екі бүтін жүзден жиырма бес қосу, 0, 5, қосу, 1, 175, қосу 0, нөл бүтін оннан бес қосу бір бүтін жүзден жетпіс бес қосу нөл бүтін оннан екі және оң жағында цифрлар жетпесе кейбір бөлшектерде ондық нөл тіркеп жазсақ болады қоссақ сонымен он болайын деп тұр бір ойда және беске екіні қоссам жеті он төрт он төртке екіні қоссам он алты ойдағымен он жеті бір ойда мұнда екіге бірді қоссақ үш ойдағымен төрт демек төрт бүтін оннан жеті сағат болады жауабы тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар